Сауд Арабиясының королі Меккедегі мешітте болған қайғылы оқиға орын өз көзімен көріп қайтты. Естеріңізде болса, жұма күні кешкісін құрылыс краны құлап 107 адам ажал құшқан болатын. Тағы 200-ден астам адам жарақат алып ауруханаға түскен. Олардың басым көпшілігі қажылыққа келген шетел азаматтары болып шықты. Араб елінің королі медициналық мекемелерде жатқан науқастардың халін біліп, жаға ұстарлық жағдайға байланысты тергеу амалдары басталған мәліметті. Алдын ала болжам бойынша алып кран желдің екпінінен құлаған, бірақ бұған қатысты әзірге ешқандай ресми мәлімет жоқ.